Ал Өскеменде Аяз аталар мен ақшақарлар шеруі өтті. Дәстүрлі шараға Аяз ата мен ақшақардың 50 жұбы қатысып, олардың ішінен үздіктер анықталады. Шеруге қатысушылар қаланың басты көшелерімен ән шашумен жүріп өтіп, орталық алаңда жиналды. Бұл жерде арнайы мерекелік бағдарламаға қатысып, әзіл айту, халықты көңілдендіру және жақсы көңіл күй сыйлау сияқты сынақтардан өтті. Аяз аталар би жарысқа және интеллектуалды ойындарға, сондай-ақ спорттық сайыстарға да қатысты. Бұдан соң жаңа жылдың басты кейіпкерлері жиналған көпшілікке мерекелік бағдарламаларын ұсынды. Қала тұрғындары бұл күні Аяз аталардың бірнеше түрін көрді. Дед Мороз, Аяз ата, Санта Клаус, жас Аяз аталар, ақшақарлар. Әр елдің жаңа жыл кейіпкері бөлек болғанмен, барлығының мақсаты бір: қыс мерекесінің мәнін, сәнін келтіру. Біз ақшақар екеміз, екінші жыл осы шараға қатысып жүрміз. Мынандай жақсы-жақсы өте қызықты конкурстар өтіп жатыр. Соған қатысып жүрміз. Келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Дендерің сау болсын. Бақыт әкесін жаңа жыл.